Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Сайлау бюллетені бойынша билік партиясы басы бозды. Бүгін орталық сайлау комиссиясында сайлау бюллетені саяси партияларының атауларын енгізу бойынша жеребе өткізілді. Жеребеге партиялық тізімдер ұсынған барлық саяси партия өкілдері қатысты. Орталық сайлау комиссиясының хатшысы Бақыт Мелдешев көпшіліктің көзінше мөлшері және түсі бойынша бірдей конверттерге партиялық тізімдерін ортсайлау.ком тіркеген партияларының санына тең реттік нөмірлер салынған парақтарды салды. Конвертте нөмір жазылған бір парақ қана болды. Конверттер желімденіп, араластырылды. Және де барлық қатысушы көре алатындай қашықтықта орналасқан столға жайылды. Партия өкілдері партиялық тізімдерінің тіркелу тәртібі бойынша кезекпен келіп, столдан кез келген конвертті алып, оны ашып, нөмірлерін жариялады. Алғашқы болып, Нұр Отан партиясы төрағасының орынбасары Асқар Мырзахметов шығып, бағын сынап көрді. Қолы жеңіл екен, оның таңдағаны нөмір бір болды. Ақжолдың серкесі Азат Перуашевке 3 саны, коммунистерге 2 саны бұйырды. Бірлік 4-шіміз деп қуанса, жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы 5 деген жақсы санды алдық деп риза. Соңғы 6 саны ауыл партиясының қанжығасына байланды. Жеребе тарту қорытынсы бойынша 2016 жылғы 20 наурызды дауыс беруді өткізу кезінде бюллетенде партиялар тізімі осындай болмақ. Первый номер. Орал қаласында наурызайы аяқталған соң әлеуметтік арзаннан сатылмайтын болды. Анығырақ айтар болсақ, бағасы 50 теңге тұратынанды пісіру сәуір айынан бастап тоқтатылғалы отыр. Бұл жөнінде Батыс қаласынан облыс ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Мұрат Оңғарбеков хабарлады. Толығырақ алдағы бене материалда. Әлеуметтік нан бағасын төмен ұстап тұру үшін ел бюджетінен қаражат бөлініп тұрды. Мәселен, былтыр 350 миллион теңге осы мақсатқа бағытталған. Осы ақшаға бірінші сұрыпты ұн сатып алып, наубайханаларға қолдау ретінде таратылған болатын. Ал олар бағаны тұрақты ұстап тұрды. Қолда бар әлеуметтік ұн мөлшері аудандар мен ауылдардағы наубайханашыларға беріледі. Әзірге баға 50 теңге болып сақталады және қадағалауға алынады. Ал 1 сәуірден бастап нанның бағасы еркін айналымға жіберілмек. Осы кезден бастап ондаған наубайшы өздерінің түскен табыстары мен өндірістерін жаңғыртатын болады. Нанның бағасы да осылайша еркін айналымға кетпек, бірақ әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға қолдау көрсетіле береді. Облыста 7 мыңдай осындай жанға ас атасын сатып алуға көмек ақыретінде төлем жасалып тұрмақ екен. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға қатысты айтатын болсақ, бұрын әлеуметтік нанды кез келген адам сатып алатын болса, алдағы уақытта олай болмайды. Яғни нанды сатып алуға арнайы қаражат бөлек осы санаттағы азаматтарға ғана бөлініп тұрады. Дегенмен еркін айналымға көшу жағдайы айтылғанымен нан бағасының күрт өсіміне жол берілмейді дейді мамандар. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК Хырғайка, телеарнасы. Арыз шағымдарды жолдау мен қабылдаудың жеңіл жолы. Қалалық санитарлық эпидемиологиялық қызметі қаламыздың сауда нүктелері мен тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінде арыз шағымдарды қабылдайтын арнайы жәшіктерді орнатты. Енді кез келген қала азаматы өзінің жазбаша өтінішін осылайша жеткізе алады. Тұрғындар тарапынан түскен әрбір іске қатысты аталған мекемелер уақытылы тексерулер жүргізіліп жауап береміз деп сендіреді. Батыс Қазақстан облысы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті қала тұрғындарына қаланың сауда үйлерінде тұтынушылардың өтініштерін арналған жәшіктер орналасқанын хабарлайды. Тұтынушылар аталған жәшіктерге нақты фактілер бойынша өздерінің өтініштерін сала алады. Сонымен қатар тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласында өздерін мазалайтын сұрақтарға сұраныстар түрінде болуы мүмкін. Тұрғындар өтініш жазған кезде өздері туралы мәліметтерді толықтай көрсетуін сұраймыз. Бұл аты жөні, мекен жайы және байланыс телефондары. Департаментпен өз құзыреті аясында шаралар қолданылып түсінік беріледі. Темір тордың арғы жағында отырып кәсіпкер атанды. Орал қаласының жалпы режимдегі жазасын өтеу мекемесіндегілер түрмеде отырып кәсіптерін дөңгелетуде. Естіген құлаққа мүмкін емесе көрінгенімен істі болған азаматтардың өмірлері теке өтіп жатпағанына арнамыздың тілшілері куәгер болды. Сотталғандар күн көріс қамын қажеттілігін өтеп, тіпті мемлекет қазынасына да табыс түсіруге үлес қосып бағуда. Толығырақ тілші бейнематериалынан таныссақ.
Темір тордың арғы жағында өсіп жатқан үйректерді жазасын өтеуші асырап бапта отыр. Қазір үйректерге оса қоян асырау ісі алға басуда. Мұның бәрін атқарып отырған Амангелді Сүлейменов деген жаңа қалауданының тумасы. Ол жазасын өтей жүріп өзінің сүйікті кәсібін жандандырып отырған жандардың бірі. Бұрын соң өзім ауылда туысымын Жымбет районында. Осы немен өлді занимать етінде үйрек хозяйствомен. Мында келгеннен кейін былтыр келдім 14-ші жылы. Начальник учреждения, административный чак, мусор, если колнан килиман, уже брежала жахна кот, жумса сот, каждый мужчина жить с нюхой амбурна, юрук бур, там амбирна, охтнена, астантазлапна. Түзету мекемесі бастығының айтуынша, бүгінде колонияда 120 адам жұмыспен қамтылған. Мекеме ішінен аяқ киім тігетін, темір бетонды бұйымдар шығаратын цехтар ашылыпты. Они выращивают и кроликов, и уток. Олар үйректермен қояндарды өсіреді. Базарда біз олардың етін сатамыз. Қазір көбінесе дәнекерлеуші темір бұйымдар жасау ісі жақсы алға басып келе жатыр. Әкімдіктен балалардың шағын алаңдарына тапсырыс көп түсетін тұғын. Әсіресе әткеншек, сырғанақ жасау ісі зор сұранысқа ие болды. Ал қазіргі кезде порталмен жұмыс жасап жатырмыз. Ал бұл жерде терімен жүлінен бұйымдар дайындалады. Уақыттарын зая кетірмеген азаматтардың әр қайсысы іскерлігімен көпшілікті таңдандырғандар. Делаю патронтаж для охоты. Мен қазір аңшылыққа қажетті былғары қаптарды дайындап жатырмын. Осының арқасында уақыттың қалай өткендігін байқамай қаламын. Қазір осы санаттағы тұлғалардың жұмысқа тартылу деңгейі 47%-ді құрайды. Олардың маңдай термен тапқан табыстарынан мемлекетке де кіріс түсіп отыр. Были открыты новые. Жаңа өндірістің ішінде нан пісіру, макарон өнімдерін дайындау, үйрек, қояндар өсіру сияқты кәсіпкерліктер жақсы дамыды. Жазасын өтеуші 4 кәсіпкер заңды жеке кәсіпкер ретінде тіркеуге алынды. Түзету мекемесінде кәсіпкерлікпен айналысуға орын жеткілікті, сондықтан өзге кәсіпкерлерде бос тұрған цехтарды кәдесіне жаратуына мүмкіндік бар. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы. Қаламыздың жас таланттары шаһарымыздағы нөмір 47-ші жалпы орта білім беретін мектебінде қала мектептеріндегі ең үздік жас орындаушылар мен би топтары және де вокалды инструменталды ансамбльдер мүшелері өнер көрсеткен гала-концерт болып өтті. Бұл сайыс биыл осымен 3-ші мәрте оздырылып, мектеп балғындарына өз өнерлерін ортаға салуға мүмкіндік беруде. Гала-концертте сайыстардың финалистері жиылған. Жалпы саны бұл шараға 300-ден астам бала қатысты. Ұйымдастырушылар мұндай шаралардың маңызын былайша тілге тиек етті. Өнерлі бүлдіршін 2016 байқауы биыл 3-ші рет өткізілуде. Қала бойынша бұл байқауға қала мектептерінің барлық оқушылары қатысады. Байқаудың негізгі мақсаты қаламыздағы оқып жатқан оқушылардың ішіне талантты оқушыларды табу, соларға ары қарай қолдау көрсету. Бұл сайыста 1 мен 9-ші сынып аралығындағы мектеп оқушылары бағын сынап көрді. Олар өз өнерлерін ортаға салып, шеберліктерін танытты. Осы жарысқа біз бірнеше уақыт дайындалдық. Осыдан бұрында көптеген қалалық облыстық сайыстарға түсіп жүрдік. Мінекей осы көптеген жарыстардың арқасында мұғаліміздің, жетекшіміздің арқасында мінекей осы жас бүлдіршін өнерлі байқауында бірінші орын иегерленіп отыр. Девочки у меня хорошие, хорошо танцуют. Қыздар 3-ші сыныпта оқиды, барлығы да тамаша билейді, өте өнерлі. Біз бұл конкурста қазақ биін билейтін боламыз. Жас таланттар болашақта әлемдік деңгейдегі сахналарда өнер көрсетуді армандайтындарын айтты. Алайда қазір олар жақсы оқып, көп талаптанулары қажет. Гүлнұр Беркенова, Махамбет Консултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42, телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.